Саламатсызбы окуучулар, 6-сынып математика китабынын 1012 эсебин чыгарат. Эгер x'тин мени 5'тен үлкен жана 8'ден киши болсо, биринчиси 2x'ти, экинчиси -4x'ти, үчүнчүсү x'тен азайтуу 3'тү, төртүнчүсү 2x кошо 1'ди, бешинчиси x'ти 1'ди багалаңдар. Бул да жеңил эсеп экен. Бизге мындай теңсиздик берилген, я? Энди ошо теңсиздиктен бизге биринчиси эмне дейди? 2x'ти багалаңдар дейди. Сонда биз мына жердеги турган x'ти 2x болдуруубуз керек, ал үчүн биз буну 2'нен көбөйтөбүз. Теңсиздиктин оң жагында, сол жагында, ортосунда 2'нен көбөйтөбүз. 5'ти 2'нен көбөйтсөң 10, x'ти 2'нен көбөйтсөң 2x, 8'ди 2'нен көбөйтсөң 16. Мына 2x'ти багаладык. Энди 2-чүсүн чыгарайык. -4x'ti deyip. Sonra biz kelesi kaytemiz. Kelesi biz -4'ten kubetemiz ya. -4'ten. -3'den kubetemiz. 5'ten -4'ten kubetemiz. -20. -3'den kubetip durgan tuttan teñsizlik belgisi kerisinçe özgereydi. 4'ten -4'ten kubetemiz. -4x. Teñsizlik belgisi kerisinçe özgereydi. 8'den -4'ten kubetemiz. -32. Ne olsa çıkaramız. Kelesi 3'üncüsünde 2 азайту 3'ті бағалаңдар дейді. Келесіде біз x'те 3'ті азайтады екеміз. 5'ден 3'ті азайтамын 2 болады. X'ten 3'ті азайтамын. Және де 8'ден 3'ті азайтамын 5. Өте жеңіл есептеп 4'үншісі. 4'үншісі 2x қосу 1'ді бағалаңдар. Біз уже 2x'ті бағалап қойғамыз. Ол бізде мына жерде тұр. Біз осыған қайтеміз 1-ді қосамыз деген сөз. 10-ға 1-ді қоссам 11 болады. 2x-ке 1x-ті қосамыз. Және де 16-ға 1-ді қоссам 17. Міне осылай. 5-іншісі x-те 1-ді бағаландыр. X-ті x-те 1 болдыру деген сөз кері санын жазу деген сөз. 5-тің керісін жазатын болсақ 5-те 1 болады. Сосын теңдікті керісінше өзгереді. X'imiz x'te 1 болады. Және де 8'imiz 8'de 1 болады. Міне осылай жазамыз. Өте жеңіл есеп. Назарларыңызға рахмет. Есеп түсінікті болса, түсінікті деп коммент қалдыруды ұмытпаңыздар.